Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Қазақстанның қазіргі заман тарихы бойынша біз бүгін 3-ші дәрісімізді бастаймыз. 3-ші дәрісіміз азаматтық саяси қайшылықтар тақырыбына арналады. Бұл жылдар негізінен 1917 жылдан 20 жылдар аралығында Қазақстанда болған саяси оқиғаларға арналады. Бүгінгі сабағымыздың да көлемі өте үлкен. Өткен жолғы мен сіздерге берген белсенді сілтемелер арқылы сіздер берілген видео фильмдерді көрдіңіздер деп ойлаймын. Сондықтан біз қазір осы кеңес үкіметінің құрылуы, патша билігінің құлауы, осы саяси биліктің алмасуы кезеңіндегі азаматтық қарсыластық жылдарындағы Алашорда үкіметінің өкілдерінің жасаған саяси белсенділігі және жасаған жұмыстары, сонымен қатар азамат соғысының Қазақстан жерінде өршуі, ақтар мен қызыл гвардияшылардың арасындағы жүрген соғыс туралы айтып өтуіміз керек. Бүгінгі қарастырылатын мәселелердің қатарында Қазан төңкеріс және Қазақстанның саяси өмірі және уақытша үкіметтің орнауы, уақытша үкіметтің халық талабын орындай алмаудағы себептері және құрылған кеңес үкіметінің қандай құжаттар қабылдағандығы және Алашорда автономиясын жариялауға байланысты жасалған саяси қадамдар және осы 18-20 жылдардағы азаматтық соғыс мәселесі, совет биліктің Қазақстан жерінде орнауы, жүргізілген жұмыстар және Алашорда партиясының бағдарламасы туралы айтып өтетін боламыз. Қазан төңкерісі және Қазақстандағы саяси мәселе. Өткенде сіздерге берілген Алаштың 2 желтоқсаны атты фильмді көрген болсаңыздар, шынымен-ақ 1914 жылы бірінші дүниежүзілік соғыс басталғаннан кейін осы соғысқа қазынасы орта болғанына және экономикалық, техникалық жағынан дамуы Европа елдерімен салыстырғанда әлдеқайда артта жатқанына қарамастан, Ресейдің Антанта құрамында соғысқа қатысуы Ресейдің экономикасының одан әріменен әлсіреуіне алып келген болатын. 16 жылдың соңы 17 жылдары Ресейдің өз ішінде өте үлкен саяси және экономикалық дағдарыс орын алды. Оған себеп болған патша билігінің сол кездегі ұстанған саясаты және әлсіздігі. Сонымен қатар Батыс майданға жіберілетін әскери қару-жарақ және әскердің азық-түлік шығынын қамтамасыз ету елдің наразылығын тудырды. Себебі ел ішінің өзінде де бүкіл патшалық Ресейдің барлық территориясында, соның ішінде Қазақстан жерінде де ашаршылық ел ішіндегі жағдайдың ауырлауы себеп болды. Сөйтіп 1917 жылы ақпанда Ресей халқы тарихи таңдау жасады. Осы таңдау бойынша ақпан буржуазиялық революциясының нәтижесінде патша билігі құлатылып, оның орнына қос билік орнаған болатын. Міне негізгі тізгінді қолына алған билік бұл уақытша үкімет болды. Уақытша үкімет бұл Ресейдің социал-демократтары және ақсүйектері кадет партиясының негізінде біріккен ақсүйектердің құрамы Ресейдегі негізгі билікті қолға ала отырып уақытша үкіметті құрды. Бірақ уақытша үкіметтің жұмысы да және жүргізген саясаты да қалайда бірінші дүниежүзілік соғыстан Ресейдің олжа мен шығынын көздеп, соғыс аяқталу кезінде ешбір контрибуция алмастан соғыс қатарынан шығуды олар жөн көрмеді. Сөйтіп, патша үкіметінің саясатын уақытша үкіметте жалғастырғандықтан, халық уақытша үкіметтің де жұмысына көңілі толмай және оған наразылық білдірді. Осы кезде Ресейдің территориясында өте белсенді саяси қозғалыс жүргізіп жатқан социал-демократтардың қатарындағы
большевиктер, Ленин бастаған большевиктер ел ішінде саяси тізгінді өз қолдарына алды. Уақытша үкіметтің халық күткен аграрлық мәселені шеше алмауы, халықтарға, соның ішінде қиыр шалғайда жатқан автономия алуды көздеген елдерге ешқандай көмегінің тимеуі, жұмысшылардың талабы бойынша 8 сағаттық жұмыс күнін енгізу сияқты көкейкесті мәселелерді олар шеше алмады. Бұл кеңестердегі большевиктердің ықпалының ел ішінде одан әрі қарай артуына себеп болды. Нәтижесінде 1917 жылы 24 қазанда Петроградта қарулы көтеріліс басталды. Петроград қаласы қазіргі Санкт-Петербург. Келесі күні көтерілісшілер қаланың ең маңызды объектілерін басып алып, 1917 жылы 25 қазанда, яғни қазіргі біздің жыл санауымызбен 7 қараша деп есептелінеді, әскери революциялық комитет уақытша үкіметтің билігінің жойылғандығын жариялады. Сөйтіп, олар қазан төңкерісінің жеңіске жеткендігін жария еткен болатын. Осы жерде сіздерге мынау жаңағы тарихи датаға байланысты кішкене түсініктеме беріп өтейін. Ол кезде жаңағы православян шіркеулерінің қолданатын 24 юлиан календары бойынша қазан төңкерісі 24 қазанда жеңіске жеткен болса, кейін қабылданған әлем бойынша жыл санауды есептейтін Григориан календары бойынша бұл мерзім 7 қарашаға келді. Сөйтіп 25 қазанда, яғни 7 қараша күні жаңағы большевиктердің жеңіске жетіп және қазан төңкерісінің орын алғандығы туралы жарияланған болатын. Әскери революциялық комитет уақытша үкімет билігін жоя отырып, оның басшыларын бірден қамауға алып және барлығын кабинеттеріне тұтқындай отырып, олардың билігін тоқтатты. Нәтижесінде кеңес үкіметінің Қазақстанда орнауына Ленин бастаған большевиктердің халыққа бейбітшілік, жұмысшыларға зауыт пен фабрика, шаруаларға жер, ұлттар менен ұлыстарға теңдік пен бостандық беру жөніндегі уәдесі өз септігін тигізді. Кеңес үкіметтің жасақтары қарулы қарсылық көрсете алмаған Сырдария, Ақмола облыстары және Бөкей ордасына бейбіт жолмен орнады. Ал Торғай облысында және Орал, Орынбор, Семей, Жетісу облыстарында қарулы қақтығыс нәтижесінде жүзеге асқан. Кеңес үкіметінің халық қолдауына ие болуының бірден бір себебі Ленин құрған үкімет кедей шаруалар мен солдаттарды қолдай отырып, кедей халықтың мүддесін қорғайтын үкімет құруға уәде берген болатын. Соның нәтижесінде ел ішіндегі халықтың негізінен сол кездегі Ресей халықтарының құқы декларациясы жариялануы, яғни 15 қараша 1917 жылғы ресми құжат бойынша кеңес үкіметінің ұлттық саясатының негізгі принциптері маңызды 2 құжатта айтылған болатын. Осы құжаттың мазмұнына назар аударатын болсақ, олар 20 қарашада жарияланған кеңес үкіметінің барлық Ресей және шығыс мұсылман еңбекшілеріне үндеуі болатын. 1918 жылы қаңтарда кеңестердің бүкіл ресейлік 3-ші съезінде Лениннің сөйлеген сөзінде былай делінген: еңбекшілер менен қаналған халықтардың құқықтарының декларациясы қабылданып, бұл құжатта коммунистік партияның кеңес республикасының мемлекеттік құрылымы түріндегі, яғни кеңестік федерацияны ымырасыз қолдайтындығын және соған рұқсат беретіндігін жария етті. Соған байланысты біздің кейбір алаш зиялылары осы уақытта Қазақстанның автономиялық тәуелсіздігін алуға мүмкіндік туды деп есептейді. Келесі слайдта сіздерге көрсетіліп отырған жаңағы кеңес үкіметінің 1917 жылы қазан төңкерісінің нәтижесінде ел ішінде қауырт жағдайда бір күннің ішінде өзінің құрылғандығы туралы жария ете отырып, уақытша үкімет мүшелерін
туткундап, оларды билик катарынан чыгаргандыгына нааразылык билдирген топтор да болду. Сол топтардын нааразылыгын утумду пайдаланган жанагы саясий талас тартыштын белсенди өкүлдери эл ичиндеги азаматтык согуштун тууына алып келди. Азаматтык согуш негизи Чехословак корпусунун бүлүгүнөн башталады. Міне осы бүлүк ары карай ел ичинде күчөйүп, жанагы азамат согушунун тууына алып келди. Осы жерде азамат согушу деген аталга ерекше мән берүү керек. Азамат согушу дегенimiz жалпы не? Бул сырттан келген жауга каршы согуш эмес, керісінше ел ичиндеги азаматтардын, bir елдің азаматтарының өз ара ішіндегі саяси қақтығыс негізінде туындайтын соғыс болатын. Азамат соғысшылары бұрынғы бұрынғы патша үкіметі билігін қолдайтындар, яғни буржуазиялық таптар, бай шонжарлар тобын қолдайтын топтар ақ гвардияшылар ретінде кеңес үкіметін құрып жатқан қызыл гвардияшыларға, яғни кеңес үкіметінің қызыл әскеріне қарсы соғысқан болатын. Бұл мәселенің енді қазақ жеріндегі Колчактың, Анненковтың, Атаман Дутовтың жүргізген саяси жаңа әрекеттері және соғыс қимылдары өте көп. Сондықтан мен сіздерге қысқадан нұсқа бір-екі сілтеме беріп отырмын. Осы сілтемелері арқылы видео сабақтарды көрулеріңізге болады. Және Қазақстан тарихы порталы бар. Сілтемесі міне history.kz деп аталады. Міне сол жерде де елімізге танымал тарихшылардың арнайы лекцияларын тыңдауларын табылады. Біз бұл тақырыпқа сөз сабағында кеңірек сіздердің жазған конспектілеріңіздің негізінде тоқталамыз. Ал қазір біз басқа келесі тақырыпқа көшейік. Енді осы уақытта қазақ территориясында желтоқсандағы жалпы қазақ съезі Әлихан Бөкейхановтың төрағалығымен өткен болатын. Оны өткен жолы да біз айтып өттік. Бұл жерде басты қойылған бір мақсат, бұл тәуелсіз мемлекет құру бойынша бағыт ұстану. Мен өткен жолға екінші лекцияның соңында осы 17-ші жылдың қарсаңында жалпы қазақ жеріндегі зиялылардың 3 топқа бөлінгендігін айтып өткен болатын. Міне осы саяси топқа бөлінген көзі ашық сол кездегі зиялы азаматтардың ең басында Әлихан Бөкейхан тұрды. Және ол Алашорда, яғни ұлттық мемлекет автономиясын құру туралы идея ұстанған болатын. Ал Мұстафа Шоқай, Мұхамеджан Тынышпаев бастаған зиялылар Америка құрама штаттарының идеалға ала отырып, түркі халықтарының жеке автономиясын құрған жағдайда ғана біз тәуелсіз автономия құра аламыз. Себебі үлкен империялармен іргелес жатқан түркі елдері өзінің жеке автономиясын құру арқылы тәуелсіздігін сақтап қала алмайтындығын басты негіз етіп ұстана отырып, түркі халықтарының федерациясын құрып ұстанған болатын. Ал келесі бір топтың құрамында бұл қазан төңкерісі жеңіске жеткеннен кейін Қазақстан жерінде кеңес үкіметінің құрылуы кезеңінде белсенділік танытқан жаңағы Әлібек Жангелдин, Ахмет Байтұрсынов сияқты зиялылар бұл кеңестік социалистік автономияны құра отырып, Қазақстанның тәуелсіз автономиясын құрамыз деген жолменен күресті. Өкінішке орай осы саяси ағымдардың жаңағы негізінде туындаған саяси идеялардың ешқайсысы жүзеге аспай, нәтижесінде кеңес үкіметінің билігі күшейгеннен кейін ұлт зиялыларының барлығы қуғын-сүргінге ұшырағанын біз 30 жылдардың тарихынан айтатын. Осы жерде ерекше тоқталып айта кететін бір мәселе Алаш үкіметінің Алаш Орда автономиясының құрылуы. Яғни ескі жыл санау бойынша 12 желтоқсанда Орынборда жиналған қазақ зиялылары Алашорда партиясының бағдарламасын қабылдай отырып, Алашорда үкіметін жария етті. Оның орталығы, яғни астанасы Орынбор қаласы, ал осы Алаш партиясының төрағасы ретінде Әлихан Бөкейхановты
сайлап және тәуелсіз яғни тәуелсіз автономия алаш орда автономиясының құрылғандығын жария етті. Ал осы уақытта 1918 жылы, яғни 4-5 айдан кейін сәуірдің 20-сынан 1 мамырға дейінгі аралықта Ташкент қаласында өткен Түркістан өлкесі кеңесінің 5-ші съезінде Түркістан автономиялық кеңестік республикасы құрылған болатын. Сонымен қатар осы Мұстафа Шоқай бастаған пантүркистік ұстанымдағы зиялылар 5 ақпанда Қоқан қаласының 5 ақпанда Қоқан қаласының негізгі Түркістан автономиясын құрып, Қоқан қаласын оның астанасы ретінде жариялап, яғни Қазақстанның оңтүстігінде тағы бір тәуелсіз автономияның пайда болғандығын жария етті. Бұл жерде мысалы Түркістан автономиялық кеңестік социалистік республикасы құрылып жатса, орталығы Ташкент қаласы, екінші жағында Түркістан автономиясы, яғни тәуелсіз автономия құруды көздеген орталығы Қоқан қаласы болған автономия құрылып жатты. Міне осындай қым-қиғаш саяси күрес күшеюіне байланысты Қазақстан жерінде құрылған кеңес үкіметінің революциялық комитетінің бұйрығымен орталығы Қоқан қаласы болып құрылған Түркістан автономиясын бірден күйретуге әскери күш жіберген болатын. Соның нәтижесінде 1917 жылы 20 жылы 17 тамызда Ресей коммунистік кеңес одағының коммунистік билігі халық комиссарларының кеңесі Қазақстан Республикасының жаңағы құрылуы жөніндегі декреттің жобасын қарап шығып, 1920 жылы, яғни Қазақстан жеріндегі азаматтық соғыс аяқталғаннан кейін Ленин мен Калининнің қол қойған БУАК-ның және РКФСР-дің халық комиссариатының құрамында астанасы Орынбор қаласы болатын Қырғыз-Қазақ кеңестік автономиялы республикасын құру туралы тарихи декретті жариялайды. Міне сөйтіп Қазревкомның құрылуы қазақ жеріндегі кеңес билігінің негізінде құрылған автономияның іргетасын қалады. Бірақ бұл қазақ зиялылары қалағандай тәуелсіз автономия емес еді. 1920 жылы 4-12 қазанда Орынбор қаласында өткен Қазақстан кеңестерінің құрылтай съезі, яғни сол кезде Қырғыз деген атау болды, қазақ атауы әлі берілмеген еді, кеңестік автономиялық социалистік республикасы еңбекшілердің құқықтарын декларациясын қабылдады. Сөйтіп, азамат соғысы аяқталғаннан кейін 20 жылдың соңына қарай кеңес үкіметі Қазақстан жерінде толықтай орнады деуге болады. Оған нақты дәлел болатын осы Қырғыз кеңестік автономиялық социалистік республикасының еңбекшілердің құқықтары туралы декларациялы деп аталған тарихи құжат оған дәлел болады. Енді Қазақстанның көптеген зиялылары бірден берілмей Қазақстанның мемлекетінің тәуелсіздігін алу үшін күрескен болатын. Солардың қатарында мынау Әлихан Бөкейхан бастаған көптеген зиялылар болды. Олар Алашорда үкіметін құрғанмен және оның орталығын Орынбор қаласы ретінде жариялағанмен одан нәтиже шықпады. Сондықтан олардың ендігі бірігетін орталығы Қарқаралы және Семей жері болған. Мынау Семейдегі сол Алашордашылардың негізінен бас қосатын мекемесі болған екен. Енді осы жерде біз осы Алаш автономиясының негізін қалауға, ұлттық мемлекет құра отырып, қазақ елінің тәуелсіздігін қайта қалпына келтіруге күрескен күрескер
сол кездегі зиялылардың көшбасшысы болған Әлихан Бөкейхановты ерекше атай аламыз. Сіздер бұл кісіні тануларыңыз керексіздер. Әлихан Бөкейханов осы қазіргі Қарқаралы облысы, Қарағанды облысы Қарқаралы ауданының Ақтоғай жерінде дүниеге келген. Ол кездегі Тоқырауын болысының 7-ші ауылы деп аталған екен. Әлихан өзі шығу тегінен білесіздер, яғни жаңағы төре тұқымы, яғни хан тұқымы болып есептелінеді. Әлихан 30-шы жылдардағы қуғын-сүргін кезінде осы қазақ елінің тәуелсіздігін қалпына келтіруге байланысты өзінің жүргізген саяси күресі нәтижесінде кеңес үкіметінің қудалауына ұшырап, ату жазасынан жіберілгендігін біз білеміз. Әлиханның көптеген нақыл сөздері ел ішінде кең таралған, соның ішінде тірі болсам қазаққа қызмет етпей қоймаймын деген ұраны әлі күнге дейін жастар аузында жүргендігін сіздер білесіздер. Келесі бір алаш зиялыларының қатарында Халел Досмұхамедұлы, бұл кісінің Жаһанша Досмұхамедұлы деген бауыры бар. Міне ол Батыс Қазақстан облысының тумалары. Бұлар да сол кездегі жоғарғы оқу орнын бітірген, медицина саласындағы озық мамандар болған, және Алашорданың ретінде Алаш автономиясының тәуелсіз болуына күрес жүргізген екен. Келесі бір адам бұл Мұхамеджан Тынышпаев, екінші мемлекеттік думаның мұсылмандар фракциясының мүшесі болған екен. Мұхамеджан Тынышпаев бұл қазақ тарихындағы бірінші теміржолшы инженер болып табылады. Мұстафа Шоқаймен бірге жаңағы түркі басында Алаш автономиясын құруға күш салған болса, кейін осы түркі тектес халықтардың автономиясын құруға күш салған екен. Және тағы бір алаш зиялыларының қатарындағы ерекше тұлға бұл Мұстафа Шоқай. Мұстафа Шоқай осы Түркістан автономиясын құрған, яғни орталығы Қоқан қаласы болған Түркістан автономиясын құрған көшбасшылардың бірі. Бұл кісі кеңес үкіметінің бірден қудалауына түсіп 18-ші жылы жаңағы ел ішінен жасырынып шығып, Каспий территориясы арқылы Грузияға, одан ары қарай Түркияға иммиграцияға кетіп, Түркиядан Яш Түркістан, яғни Жас Түркістан газетінің негізінде өзінің саяси көзқарастарын жариялаған қайраткер. Және 1940 жылдары екінші дүниежүзілік соғыс басталған кезде тікелей Гитлердің жоспарындағы шығыс елдерін біріктіру мақсатындағы жоспарға сәйкес ол Германияға, жаңа Францияда тұрып жатқан жерінен Германияға, яғни Берлинге арнайы алдырылып, сол жерде жаңағы тұтқынға түскен, екінші дүниежүзілік соғыстың тұтқынға түскен өзінің бауырластарын құтқаруға зор үлес қосқан қайраткер болып табылады. Сталиннің билігі кезінде Мұстафа Шоқайдың атын атауға да қатаң тыйым салған деген жаңағы өзіне үлкен қарсылас ретінде санаған адамдардың бірі болған екен. Енді халқымыздың атақты ағартушысы Ахмет Байтұрсынын барлығымыз білеміз. Қазақ әліппесінің негізін қалаған, қазіргі біз білетін жаңағы қазақ дыбыстарының негізін жасап шыққан ғалым, Алашорда қайраткері, ел тәуелсіздігі үшін күрескен азамат. 30-шы жылдарда ол да жазаланды. Енді Жанайдар Сейілбек Мейрамұлы бұл кісі де Алашорданың көшбасшыларының бірі болған екен, және Қазақстанның мемлекет және қоғам қайраткері. Келесі адам өздеріңіз танитын атақты қазақ халқының ақыны Мағжан Жұмабаев. Бұл кісі де өзінің шығармашылығымен қатар ел тәуелсіздігі үшін күрескен азаматтардың бірі болады. Енді осы кісілердің тікелей қатысуымен қабылданған Алаш партиясының бағдарламасы бар. Бұны
алғаш жаңа Қарқаралыда Қарқаралы петициясы ретінде жариялағандығын білесіздер. Бұнда қаралған бірнеше мәселелер бар. Бірінші мәселе бұл мемлекет қалпы, яғни қандай мемлекетті қайтып қалай құрамыз және ол қандай болу керек деген анықтаманы береді. Яғни Алашорда автономиясының негізі бұл Ресей билігінің құрамындағы федерация, яғни тәуелсіз автономия құруды көздейді. Одан кейінгі жергілікті бостандық мәселесі болды. Келесі дінсі хан, билік хан және сот мәселесі болды. Енді одан кейін қарастырылған бұл салық, жұмысшылар, ғылым мен білім үйрену және жаңағы жер мәселесі сияқты өзекті мәселелерді осы Алаш партиясының бағдарламасында қарастырған екен. Біз бұл мәселелердің барлығын өзіміз оқып, мен берген сілтемелердегі және оқулықтар тапсырманы орындау арқылы өзіміз меңгеруіміз керекпіз. Себебі лекцияда мұның барлығын айтып отыруға жаңағы өте көп уақыт алады. Сіздерге осы 3-ші дәріс бойынша берілетін тапсырма Аминовтың кітабының 95-119 беттер аралығын оқып және сөз сабақтарына конспект жасау. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.